Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы CSS қасиетті орналастыру. Стильдердің каскадты кестелері. CSS деп отырғанымыз. Элемент координаттарын орнату. Стильдердің каскадты кестелерінің көмегімен беттегі элемент орнын дәл беруге болады. Орналастыру үшін позишн қасиетті басқарады. Position экранда элементтің орналасуын бекітеп, оның үш режимі бар. Position static келісім бойынша режим, элементтер әдеттегідей HTML ережесі бойынша бірінен кейін бірі бейнеленеді. Position relative салыстырмалы түрде орналасады. Top, right, bottom және left атрибуттарының мәні келесі элемент координатысының беттегі алғашқы тұрған орнынан бастап ауысуын көрсетеді. Сала. Сап. Тегіне CSS алмастыру жасайық. HTML коды. Әрмінің мынадай. Өзірде 8 сан жоғары индекске қою үшін оның өлшемін 2 есе қысқартамыз. Және жоғарыға 1M жол бектігіне жылыштамыз. 1M жол бектігіне жылыштамыз. Топ қасиеті құжаттың жоғарғы шекарасынан қашықтық көрсетеді. Мұнан топ деп отырғанымыз. 8-ді жоғарыға көтеру үшін топқа теріс мән береміз. Топ, мысалы топ, минус 1 ем деген. Да, бұл мысалда енді минус 1 ем қасиеті орнына bottom плюс, яғни 1 ем деп жазамыз. Position абсолютті орналастыруды көрсетеді. Top, right, bottom және left атрибуттарының мәндері беттік сырт элементтерінің абсолют координаталарын береді. Екі div контейнерін жасап, position абсолют қасиетін олардың координатысын көрсету үшін қолданып көрелік. Әрмешіде HTML коды жазылған программының, яғни title position абсолют, стиль, div width, 100 pixel height, 100 pixel border, Padding position absolute, div, top first, background color, top 40 pixel, left 40 pixel. Келесі div идентификатор, яғни селектор мынау, решетка мен яғни белгілеп отырған second figural шашын, яғни background, top left. Әдәрмен қарай, мен жерде екі контейнерге бөліп отыр. Div ID first, div ID second. Блоктар үшін жоғарғы сол жақ бұрыштан шегіміз top және left қасиеттерімен беріледі. Екінші блок HTML кодында жайрақ берілетін болғандықтан бұл беттегі бірінші блокты жауап тұрады. Элементтердің бірінің үстіне бірін қабаттау ретін басқару үшін Z индексін қасиетін қолдану қажет. Z индекс деген қасиетті. Тек индекс мәні болып, биіктігін көрсететін оң немесе теріс сан табылады. Зет индекс үлкен элементтер, зет индекс кіші элементтер үстіне орналасады. Үлкен элементтер, яғни кіші элементтер үстіне орналасады. Алдыңғы мысалда, мысалы бірінші блок екіншіден жоғары болу үшін, бірінші блокқа зет индекске 2 деп, ал екіншісіне зет индекс 1 деп беру керек. Келесі оған бұл қалқымалы элементтер, блоктық элементтер келісім бойынша бірінің астына бір орналасады. Бұл ретті элементтерді қалқымалы етіп өзгертуге болады. Ол үшін float атрибут қолданды. Бұл элемент қай жақтан туралатын көрсетеді элементтің. Сол жақ, left, мысалы, немесе оң жақ, right. Қалқымалы элемент сол жаққа немесе оң жаққа қарай жылжиды. Ал басқаша ол мәтінмен немесе басқа да элементтермен ағуы мүмкін. Сонымен қатар float қасиеті дәрісінің бірінші бөлімінде қарастырған позициялау, яғни орналастыру, элементтердің орналастыру тапсырмасымен бір мезгілде жұмысшы істемейді. Бұған мысал, келесі мысалдан көруге болады. Float қолданған div, міне tor floating, figure бір шаң ішінде float left, әрмен қарай text берілген. Так, суреті бар div контейнер құжаттың сол жақ жеріне қарай ұмтылады, ал қалған үш жағынан ол мәтінмен бірге бар. Бірнеше қалқымалы блоктармен мысал келтірсе, мысалы негіз контейнерде белгіленген
енмен береміз негізгі контейнерді. Ал оған сол жақ шеті бойынша текстеу мен бес қалқымалы блоктар орнатамыз. Міне, бес қалқымалы блок деп отырамыз, яғни бес контейнер div пен яғни береміз. Div класс лепті 1, div класс лепті 2, div класс лепті 3, 4, 5 деген осындай бес қалқымалы контейнер. Бірінші блок контейнердің сол жақ шетіне тұралымын, екінші блок сол жаққа дамытылады, бірақ орын бірінші блоктан бос болғандықтан, екінші блок бірінші блоктан оң жаққа қарай ағады. Үшінші блокта ұқсас, төртінші блок үшінші блоктың оң жағында тұралымайды, сондықтан ол басқалардан төмен орналастырылып, және сол жақ шеті бойынша текстеледі. Бесінші блок төртіншіге оңынан ағады. Сол және оң жақтың шеті бойынша текстейтін блоктарды бір уақытта пайдалануға болады. Мысалы менен мынау. Сол жаққа, оң жаққа. Қалқамалы элементтерге байланысты тағы бір қасиет клея қасиеті. Клея сол жақ, левит, оң жақ, райт немесе екі жағынан тоғыз элементтің ағуына тыйым салады. Әдепкі мән нон ағуға рұқсат етілген. Мысалы, мына төмендегі мысалда көруге болады. Жалпы сайт құру кезінде қалқымалы элементтер, сосын флалар және клея қасиеттері жиі сайт беттерінің қаңқасын жасау үшін негізінен қолданылады. Дәрісіміз аяқталды. Бекіту сұрақтарына жауап бересіздер. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.